Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Ақерке. Бүгін біз сіздермен үй жағдайында донер жасайтын боламыз. Ең алдымен бізге қажетті заттар көріп тұрғандарыңыздай лаваш, кетчуп, майонез, тауық еті, қызанақ, қияр және де картошка керек болады. Ең алдымен тауық етін сүйегінен етін ажыратып алып, осылай ұсақтап тураймыз. Өте қатты ұсақтамайсыздар, орташада көлемде турап шығамыз. Содан кейін барлық сүйегінен ажыратылған етімізді ауыстырып бір ыдысқа салып, мариновка жасаймыз. Тұзымызды саламыз, приправамызды және мен терияки соусын қосамын осылай. Және приправа дәмдеуіштеріңізді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қосасыздар. Содан кейін араластырып 20 минут болмаса жарты сағатқа қойып қоямыз. Бұл мариновка дайын болғанша картошкамызды осылайынан соломка түрінде тураймыз. Барлық картошкамызды соломка түрінде турап қоямыз. Одан кейін қызанағымызды, қиярымызды жіңішке етіп полукөл салып тураймыз. Қиярды тоже соломка түрінде турайсыздар, жіңішке қылып. Соленый қияр қоссаңыздар да болады. Маған свежий қиярмен қосқан ұнайды. Бұл жерде донеріне мен пияз қоспадым. Өйткені балаларым пиязбен жемейді. Сол себепті өздеріңіз пияз қоссаңыздар болады. Жаңағы туралған картошкаларымызды осылай қызып тұрған майға салып қуырамыз. Кішкене мен тұз қостым, дәмі кірсін деп. Осылай жиі араластырып тұрасыздар, бір-біріне жабысып қалмас үшін. Өте жақсы болып жатыр. Алтын түске енгенде осылайынан аласыздар. Осылай кезек-кезек сала бересіз. Барлық картошкамызды осылай қуырып алғаннан кейін жаңағы дайын болған мариновкамызды салып, етімізді кішкене сумайға қуырамыз. Ешқандай су құймайсыздар. Етіміз тауық еті толық езіліп шыққаннан кейін, қуырылғаннан кейін өзінің суы шығады, сонымен жарты сағаттай тұрады. Толық піскенге дейін қуырып аламыз. Отты. Одан кейін дайын болған картошкамызды лавашымыздың үстіне саламыз. Одан етімізді саламыз. Бәрін кезек-кезек бірінің үстіне бірін қойып, кетчуп майонезді жағып ораймыз. Мен екі түрлі лавашта жасадым. Менде осы дәл сіздерге жаңағы көрсеткен заттар бойынша менен 6 түрлі донер шықты. Неке осылай ораймыз. Одан кейін грильницаларыңыз болса, грильницаға салуға болады. Болмаса мен сияқты осындай табаны қыздырып, соның бетіне қойсаңыз болады. Бұл жерде бетіне сары майды жақсаңыздар, өте дәмді болып шығады. Дәл осы этаппен мінеке бірінен соң бірін жасай бересіздер. Мен екі түрлі лавашпен жасап жатырмын, мінеке көргендеріңіздей. Мынау кәдімгі обычный барлық жерде қолданылатын лаваш. Бірінші лавашым кәуап қосылған. Кәуаптың дәмі шығатын, шашлықтың яғни лаваш болған. Неке осылай бетіне майымызды жағып, ары-бері араластырамыз. Сол кезде өте дәмді, сочный болып шығады. Барлықтарыңыз жасап көріңіздер. Міндетті түрде тез әрі оңай болады. Аз болсын. Мен каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Мінеке кескенде дәл осындай болады.